Умму Салама өзінің күйеуі қайтыс болған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның осы үйреткен дұғасын айтады. Өзін жақсы көрген күйеуі дүниеден өтеді. Қиын, әрине қиын. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун дейді. Мына бір дұғаны айтады. Аллахумма индака ахтасибу мусибати фа ажирни алейха ва ауадни хайран минха. Бұл дұға күйеуге шығу үшін жақсы дұғада қолдансаңыздар болады. Я Аллахым, сен менің сынағыма қарай есеп жасайсың. Маған сынағың, сауабыңды бер. Және осы сынағымды әдемі нәрсемен айырбастап қойшы дейді. Маған одан да жақсырағын берші. Яғни мені сынадың ғой, енді соның орнына жақсы бір дүние берші деген сөз. Сонда айтады, мен сол күйеуімді қайғырып, сол одан да жақсырақ орынбасар бер деп едім, маған пайғамбарды берді ғой дейді. Сол үшін де кейбір дүниені жоғалтсаңыз, сіз жоғалтқан жоқсыз. Сіз одан да жақсы нәрсені аласыз.